ескерткіштер өткен тарихымыздың белгісі, келешегіміздің көрінісі. Белсенді жастар да қаламыздың келбетіне көрік қосқан мүсіндердің тазалығына бейжай қарамайтындықтарын көрсетті. Бұл туралы келесі бейнематериалдан көріңіз. Қазақтан шыққан тұңғыш кәсіби музыкант Ахмет Жұбанов пен композитор Ғазиза Жұбанованың ұлттық өнердің өркендеуіне қосқан үлесі ұшан теңіз. Музыка майталмандарының ізінен мыңдаған жылға татитын мол мұрасы мен қоладан құйылған бейнесі ғана қалды. Бүгін қала жастары шаң басқан ескерткіштерді жуып, қала тазалығына үлес қосты. Тарихи тұлғалардың тас бейнесіне құрметтерін көрсетті. Мәслихат депутаттар ретінде өзіміздің үлгімізде осы қаланың жастарына, өсіп келе жатқан ұрпаққа қаланың тазалығының маңыздылығы, оның тағы да тазалығы өзіміздің қолымызда екені және де ол біздің ортақ үйіміз. Бұны барынша енді осы балабақшадан бастап мектеп жасындағы, колледж жасындағы студенттерге барлығына осы жеткізуіміз біздің ортақ мүддеміз болып табылады. Таза Қазақстан акциясы аясында барлығы 16 аумақ күл қоқыстан тазартылды. Еріктілер, студенттер, жалпы жастар ұйымдарының белсенділері шаһардағы саябақтарды, өзенгүлдердің жағасын, ескерткіштердің аумағын ретке келтіруде. Бұл тек қана ескерткіш емес, бұл елдің тарихы. Оны таза ұстау әр азаматтың міндеті. Себебі кез келген адам қаланың бет-бейнесін осы ескерткіш арқылы біледі. Сондықтан енді тазалықты сақтауға және жастарға тазалық мәдениетті қалыптастыру үшін бұны біздер апта сайын өткізіп тұрамыз. Өкінішке орай жаздың кезінде жағалаулар көбірек ластанып жатыр. Ол жерде бір тазаланған жерлер екінші қайта бір мәрте барған кезде лас болып жатыр. Ол енді біреу келіп тастап жатырған жоқ, сол жерде демалған адамдар. Сондықтан енді кезекпен кезек бірде қаланың ішін тазаласақ, бірде сыртын тазалаймыз. Ескерткіштер аумағын жөндеу, абаттандыру мен тазалау акциясы облыстың барлық аудандарында өтті. Экологиялық шара жыл соңына дейін жалғасады. Гүлдана Байқызы, Самат Қалекенов, Ақтөбе телеарнасы.